Кеуім оңбаған адам, көзіне де шөп салдым, сырласу. Серге кеміздің бас қосқанымызға осымен 3 жыл болды. Бірақ үйлене салысымен, кеуім мені жөн жоқсыз боқтап, қол көтере бастады. Ашуланшақ, дітерген күш. Сөз көтермейтін адам. Кеуім оңбаған адам жалпы. Сөйлесім келіп, түсінспек болып қанша мәрте тұрсқамын, онымнан түк шықпады. Шиден шекіл шығарып, соң орыс керіспен, мені аяусы сабаумен айықталатын. Жұмысым жақсы, жалақымда жоғары. Үйіміз тап түнақтай, кемі таза, тамағы дәмді. Оның достары мені мақтап қызға қарайды. Бірақ, серік достарының көзінше де мені қорлап кемсітетін. Құдай оңдағанда, бізге бала бермеді. Алғашында бала болса, шытақ мінезін қояр деп ойлағанмын. Кейіннен ортақ баламыздың жоқтығына қуанатын болдым. Бірнеше рет одан кетіп те қалдым. Бірақ отбасымды бұзғым келмей қайтып оралып жүрдім. Мүмкін серікті қатты сүйген шығармын. Қылықтарын кешіріп жүрдім. Басқа елмен жүретінін де білдім. Бірде оған хабарласқан едім. Телефон бір қыз көтерді. Оны сұрап едім, ұйықтап жатыр деді. Кім екенін білгім келген, тұтқан қоя салды. Үйге келген соң серікпен сөйлесіп әңгімелеспекші болып едім. Ол жай танысым деп қоя салды. Ашушаң, қабағы әркез қатулы жүретін. Томаға тұйық мінезімен серік сөйлеспей қойды менімен. Жұмыстан келеді. Тамағын үнсіз отырып ішеді. Теледидар көреді. Жатқан жерінде ұйықтап қалады. Жылуды бөтен еркектен таптым. Мені ашуыса, жек көрушілік сезім билеп, қызған шоты жанын шегідей жеді. Мен күйде бірнеше күн дегенде өткіздім. Бір нәрсеге бейтараптық, немқұрайлық басып, бір күні адал әйел қағидасынан аттадым да кеттім. Жұмыста осы сенде пақ келіншекті бір құшсам арманым жоқ деп, әзілдеп жүретін Марат деген жігіт бірнеше сағатқа пәтер жалдап, төсектес болдық. Ол да отбасылы жігіт. Еркектің қамқорлығын, махаббатын сезіндім. Басымды иығына қойып, өкіріп те жылап алдым. Ол шашымнан сүйіп, басымнан сипап отырды. Мен ондай жылылықты сезбегелі қай заман. Сүйіп қосылған күйеуімнің мына бір бөтен еркек тәрізді қатынасының жоқтығы қаттығын жұлды мені. Өзімше барлық ашу-ызамды қайтарғандай болдым. Серіктің көзіне шөп салып, кегімді алатындай сезіндім. Серікке деген реніш одан сайын ұлғая түсті. Осындай жағдайға жеткізген үшін қатты ренжідім оған. Осылайша ішінде бір нәрсе сырт етіп сынғандай болды. Дұрыс дедім бе? Осы жағдайдан соң бір ай өтпей күйеуімді тастап кеттім. Әке шешемнің үйіне кетіп тындым. Енді міне. Соңғы екі айда күйеуім келгіштеп, соңынан қалмай үйге қайт деп жүр. Көзінен жас шығарып, ансу ішіп, енді бәрі басқаша болады деп жалынады. Бірақ оған сенуге бола ма? Бір рет сынған ыдыс қайта бүтіндеуге келмейді ғой. Және оның көзіне шөп салған соң мен үшін қадірі де түсіп қалғандай. Құрметті көрермендер, сіздер не дейсіздер? Пікірлеріңізді күтемін. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.